2025 жылға қарай іс қағаздарын, мерзімді баспасөзді, оқулықтарды бәрінде латын әліпбиімен басып шығара бастауға тиіспіз. Ол кезеңге таяп қалды. Сондықтан біз уақытты ұттырмай, бұл жұмысты осыдан бастап қолға алуымыз керек. Біз осыны уақытты жұмысты бастауға қажетті дайындық жұмысына қазірден кірісеміз. Үкімет қазақ тілін латын әліпбиіне көшірудің нақты кестесін жасауы керек. Елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың болашаққа бағдар рухани жаңғыру атты мақаласынан.